бетперде саудасы қызып тұр. Қытайда тараған вирустан кейін қазақстандықтар қатты сақтана бастады. Солтүстік Қазақстан облысында маска саудасы қызып тұр. Коронавирус тұмауға байланысты өңірде медициналық бетперделерге деген сұраныс күннен күнге артып барады. Қысылтаяң шақта Елорда тұрғындарына 138 миллион теңгеге маска мен антисептикті заңсыз сатқандар ұсталды. Жер жаханға беймәлім вирус тарап жатқанын алғаш естігенде, қазақстандықтар бетпердені қап-қабымен ала бастады. Сұранысқа ие тауар бағасы 20-дан 200 теңгеге дейін көтерілген. Салдарынан дәріхана қорында дефицит пайда болды. Вот у вас маска 700 теңге стоит, да? А где я куплю эти маски 700 тенге? Мне что, детей кормить или маски покупать? Вот скажите. Вот он стоит, мне угрожает вот этот человек с той стороны, молодой человек, да? Вот видите? Вот маска сколько тенге? Повторите, пожалуйста, еще раз. А? Девушка, сколько тенге? 700. Қайда барсаң, қорқыттың көрі. Халықтың дәрхана есігіндегі бетперде жоқ деген жазуға көзі де, еті де үйренді. Артынша, сатылымға жуып, үтіктеп тауға болатын көп реттік маскалар шықты. Олардың да бағасы сан алуан. Соңғы 9 айда ажырама сергімізге айналған антисептик пен бетперде сатып байықсы келгендер көп болды. Олардың арасында шенеуніктер де бар. Мәселен, өткен хабарлардың бірінде көрсеткен Көкпекті ауылдық округінің әкімі тұрғындарға маска сатқан еді. Акиматтан келді, мына маскамды дейді, осынша ақшаға дейді. Әкімшіліктен бизнесмен болып келген бар, әкімшіліктен келіп бізге халыққа маска сатпаңдар деген сұмдық қой енді бұл арасында. Жауапсыз сатты. Иә, сондай сатты. Әкімдер сатып жүр оның бәрін. Сол сатып алды осы. Әкім алып келді, содан біз 150 мың мен өзім 5 мың алғам. Мемлекет мұндай форс-мажорға дайын болмады. Себебі арты осындай дауға айналарын ешкім сезбеді. Басқа-басқа бетперде таппай сабыламыз дегенде іш ұйықтасақ түсімізде көрмедік. Пандемия бастала салған кезде қалың көпшілік дәріханалардағы маскаларды жаппай сатып алды. Соның салдарынан дефицит пайда болған болатын. Бұл олқылықтың орнын толтыру үшін өңір-өңірлерде арнайы цехтар ашылып жатты. Мәселе мына менің бетімде тұрған маска біздің Талдықорған қаласындағы техно-авиагрупп деп аталатын цехта дайындалып шыққан болатын. Цехтің жұмысымен жақынырақ танысу мақсатында біз мекемеге арнайы ат басын бұрдық. Сұраныс жаңа мүмкіндіктерге жол ашады. Пандемия кезінде техно-авиагрупптың құрылтайшылары өздері пайда тауып қана қоймай, 150-ге жуық тігіншіні жұмыспен қамтып отыр. Негізгі бағыты қорғаныш құралдарын дайындау. Цехтің бір бөлімшесі Талдықорғанда болса, екіншісі Текелі моноқалашығында. Жаппай қысқарту болып жатқан шақта цехтің ашылуы қуантты дейді қызметкерлер. Солардың бірі 30 жылдық тәжірибесі бар Раушан Еженбекова. Мен болған кезден колледжде істеген. Бізде колледжде хозрасчетный группа деген бар, специальный заказ беретін. Сол жерде заказ жоқ болды, жұмыс жоқ болды да. Содан осыны естіп, осы жаққа келіп жұмыс жасап отырмын. Уже 7 ай болды істеп жатқаным. Індеттен сақтану үшін басшылар тігіншілерді арнайы қызмет көлігімен тасымалдайды. Бір уақыт ыстық тамақпен қамтамасыз етеді. Жұмысшылардың бар жағдай жасалған. 8 сағаттың ішінде жоспарланған межені асырып орындасаң, жалақың да көбірек болады екен. Так как вот коронавирус, и решили, что в первую очередь будем отшивать медицинскую одежду. Қазір коронавирус өршіп тұрғандықтан бірінші кезекте қорғаныш құралдарын жасайтын боп шештік. Күні бүгінге дейін 2 миллион маскаға тапсырыс болды. Одан бөлік медициналық халаттар мен комбинезондар тігеміз. 15 мың комбинезонға тапсырыс түсті. 2 аптада бітіру керек. Оны біткен соң тағы тапсырыс келеді. Тоқтамай істей береміз. Ал мынау Текелі қаласындағы цех. Техно-авиагрупп карантинге байланысты жабылып қалған мейрамхананы жалға алып отыр. Мұнда екі ауысымда 90 адам тігумен айналысады. Байқап отырғандарыңыздай жұмыс қауырт. Тапсырысты жылдамдатып орындау керек. Мына тігін машиналары бар бізде. Жәнден алынған бәрі автоматтандырылған. Өзі кеседі жібін, өзі заклеп күсін бәрін өздері береді. Автоматтандырған машина. Бұлар осындай сатып алынған біздің Жарылқасын Болатұлы. Осының бәріне жұмысты бәрімізге қамтамасыз етіп отыр.
індет шықтырып аламыз ба деген қорқыныш болды көпшілікте. Сіздерде ондай жаңа сезім болған жоқ бұл жеті айдың ішінде? Енді ондай қорқыныштар болды ғой. Барлығы енді жұмысқа келіп, бетперделерін киіп, араға шықты сақтап, солай жүрдік енді сол кездері. Техноавиагрупптың бетперделері арзан. Сондықтан болар Қазақстанның әртүрлі аймақтарынан тапсырыс түседі. Нарықтағы бағасы 35 теңге. Материалды көбінесе Ресейден алады. Президенттің отандық өндірушілерді қолдайық деген тапсырмасында ұмыт қалдырмай, ара тұра қазақстандық өндірушілерге тапсырыс береді екен. Үш қабатты бетперде өте ыңғайлы, жұмсақ және ауаны жақсы өткізеді дейді цех меңгерушісі. Кішігірім цехтар қорғаныш құралдар тапшылығын жою үшін жасалып жатқан шаралардың бір парасы ғана. Қазір жағдай сәл тыншығандай болды. Дәрханаларда бетперде бар, шекті бағасы 60 теңгеден аспауы тиіс. Индустрия және инфрақұрылым министрлігінің мәліметінше, мемлекетімізде фармацевтика саласында 89 кәсіпорын дәрілік заттар және медициналық бұйымдар өндіруді жүзеге асырады. Оның ішінде дәрілік заттарды өндіру бойынша 33, медициналық мақсаттағы бұйымдар 41 және медициналық техника өндірісі бойынша 15 кәсіпорын жұмыс істейді. Дәрілік заттардың негізгі өндірісі Алматы, Шымкент, Қарағанды мен Ақтөбе қалаларында және Алматы облысында орналасқан. Биыл сұранысқа байланысты олардың жұмыс көлемі де артқан. Отандық кәсіпорындар 1000-ға жуық дәрі-дәрмектерді шығарады. Олардың ішінде жедел респираторлық ауруларды және олардың асқынуларын емдеуге бағытталған вирусқа қарсы, қабынуға қарсы дәрілік препараттар мен антибиотиктары бар. Ыстықты төмендететін және вирусқа қарсы препараттардың негізгі өндірушілері ол мынау Нобель және Global Abdi Ибрахим кәсіпорындары, олардың шығаратын дәрі-дәрмектері азитромицин, құрамында парацетамол, амбраксол, танфлекс, риверин препараттары сияқты шығарады. Вице-министр тілге тие кеткен Абди Ибрахим Global Farm зауыты Алматы облысы Іле ауданында орналасқан. Қазақстан мен Түркия елінің бірлескен жобасы. 2012 жылы ашылған. Препараттар европалық стандартқа сай, аталмыш өндіріс орны нарыққа 100-ге жуық дәрі атауын шығарады. Олар асқазан, диабет, туберкулез, жүрек, қан тамыры аурулары мен ВИЧ, суық тиюге және гриппке қарсы дәрілер. Зауытта жылына 1,5 миллиард таблетка шығады. Қазақ-түрік компаниясы індет өршіп тұрған шақта денсаулық сақтау министрлігіне коронавирусты емдеу протоколына енген хлорохин, ацетилцистеин препараттарын тегін берген. Өңірде тек дәрі шығаратын тағы Килун Касфарм, Лекос, Элиас, Эйкосфарм, Султан, Фитолеум атты 6 зауыт бар. Сонымен қатар тек қорғаныш құралдарын шығаратын 11 өндіріс орны жұмыс жасап тұр. Бірі жуырда ғана бой көтерген Толче Фарм. Одним из крупнейших производителей средств индивидуальной защиты является завод Дольче. Қорғаныс құралдарын шығаратын ең үлкен өндіріс орындарының бірі Дольче Фарм зауыты. Алматы облысындағы Іле ауданында орналасқан. Зауыт медициналық маска, бір реттік медициналық киімдер, қолғаптар сынды өзге де қорғаныш құралдарын шығарады. Өнімнің мөлшері жылдық жоспарға сай жасалады. Дәл қазіргі сәтте бірыңғай дистрибьютор СК Фармация 62 миллион 940 мың теңгеге 33 түрлі дәрі сатып алу бойынша келіссөз жүргізіп жатыр. Қаражаттың бір бөлігіне 10 миллион бетперде сатып алынады. Из них медицинских масок будет закуплено 10 миллионов штук. Алматы облысы әкімдігі тұрақтандыру қорын қалыптастыру үшін қосымша 1 миллиард 300 миллион теңге бөлген. 500 миллионына 41 түрлі дәрі сатып алынған. Энкар жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің қоймасында сақтаулы деді фарм бақылау бөлімінің басшысы. На сегодняшний день все объекты наши. Қазір алыпсатар фирмалар, дәріханалар мен медициналық мекемелерде коронавирусқа қарсы препараттар жеткілікті мөлшерде. Препаратами для лечения коронавирусной инфекции. Екінші толқында Алматы облысы бетпердеден де, дәріден де қысылмайтын болады деп сендірді шенділер. Оны уақыты келгенде көрерміз. Маусым, шілде айларында COVID ашуға мінген шақта науқастарға ИВЛ аппараттар жетпей, ауа концентраторларының тапшылығын көрген еді. Бұл проблема шешімін тапты ма? Оған өңір басшысы былай деп жауап берді. Мы полностью 1000 с лишним ИВЛ купили, оснастили.
купили все вот эти необходимые оборудования, то, что для того, чтобы помочь людям. Кроме того, большая проблема была именно, кроме ИВЛов, надо, чтобы возле каждой кровати был кислород. И мы в целом 12 больниц оснастили, построили кислородные станции. Сейчас все эти больницы оснащены кислородным, кислородом обеспечены и полностью оснащены современной вот техникой. Екінші толқынға төтеп беруге Алматы облысының бес қаруы сай секілді. Біріншіде кеткен қателіктердің орны толғандай. Я вас снимаю сейчас. Нет, почему мясо так дорого? Вы говорите, правительство обращайтесь, говорите. Картошка 210 теңге. Сәбізі 170. Оның бағасына келетін болсақ, цесна оны 530 теңге. Бұл жоғары сұрыптығын. Наверх мне 2 килограмм, 220 теңге. Нан деп аталады. Ну да, жай ғана қатты сапасы жақсы емес ұндардың өзі 500 теңгеден тұрады. Шедевр майы 220-дан бағасы. Масло заводы 520, шедевр екен бағасы 530-дан 520. Бұл төтенше жағдай кезінде Жетісу арнасының журналистері жүргізген баға бақылауда атты парақшадан алынған видео. Еліміздің түкпір-түкпірінен жіберілген бейне жазбалардан азық-түлік бағасының шарықтап кеткенін аңғаруға болады. Одан бері жет ай өтті. Алайда қымбатшылық мәселесі күн тәртібінен әлі түскен жоқ. Пандемия кезінде күнделікті тұтынатын тауарлардың қымбаттамауы үшін үкіметтен 17 миллиард теңге бөлінсе де баға тұрақсыз болып отыр. EnergyProm.kz мониторинг агенттігі Қазақстанда азық-түлік бағасы бір жылда 10%-ға, ал ет 15%-ға өскенін айтты. Жалпы, инфляция деңгейі тек 6,5%-ды құраса, азық-түлік бағасының өсуі 10,1% болды. Бұл көрсеткіш қазақстандықтардың қалтасына соққы берді. Қазіргі пандемияға байланысты олай қатты қымбаттатуының да қажеті меніңше болмаса еді. Елге жұртқа кішкене көмегі болатын еді, кішкене арзандатып сол бағада ұстап тұрса деп ойлаймын. Мәселен, соңғы бір жарым ай ішінде күнбағыс майының құны 200 теңгеге көтеріліп кеткен. Бұрын 1 литрі 380 теңге болған майды жұрт қазір 550-580 теңгенің аралығында алуға мәжбүр. Жалпы елімізде 19 әлеуметтік маңызды тауар түрі бар. Оның шекті бағасын мемлекет бекітеді. Сатушылар одан асырмауы тиіс. Бажайлап қарасаң, сұйық май да соның тізімінде бар. Шекті бағасы 435 теңге деп тұр. Онда неге асып кеткен? Бұл сұраққа қалалық кәсіпкерлер басқармасы өкілі былай деп жауап берді. Өзіміздің белгіленген сұйық майдың атаулары бар. Біз статистикамен бірге жүріп отыратын. Ол енді қай түріне именно сіздерді қымбаттады деп информация беріп отқанын мен білмедім. Можно енді біздің СПК Жетісудың өзіміздің алып қойған майымыз бар. Жаңағы әлеуметтік дүкендерде сатылып отқан. Олдың бағасы и дефицит те жоқ майға. Сонда қымбаттайтындай. Дүкен сөрелерінде тұрған сұйық май өндірушісі басқарма тізімінде жоқ. Шекті баға өндірушілерге де байланысты болған ғой. Яғни тұрақтандыру қоры келісімшартқа отырған өндіріс орындары ғана шекті бағаны ұстап тұрады, қалғандары бағынбайды. Әр өңірде азық-түлік бағасын бір қалыпта ұстап тұратын тұрақтандыру қорлары бар. Ауыл шаруашылығы министрлігінің мәліметінше елімізде жалпы 708,5 мың тонна азық қоры бар екен. Бұл көрсеткіш былтырғымен салыстырғанда әлдеқайда жоғары. Алматы облысында 19 әлеуметтік маңызды азық-түліктердің 17-сі өндіріледі. Бұл өз кезегінде жалпы бағаны тұрақтандыруға жақсы әсер етеді. Жалпы енді осы жыл басынан бері осы әлеуметтік маңызды азық-түліктер бағасын тұрақтандыру мақсатында 2 миллиард теңге бөлінді. Оның 700 миллион теңгесі осы тұрақтандыру қорын қалыптастыруға, қалған қаражат кәсіпкерлік субъектілерін несиелендіруге бағытталды. Қорға жыл басынан бері 7300 тонна өнім сатып алынған. Оның ішінде картоп, пияз, макарон, қант, сұйық май бар. Биылдың өзінде Алматы облысы тауар өндірушілері 860-тан астам жәрмеңкеге қатысқан. Азық-түлік тауарлары қымбаттап кетеді деп қорқуға еш негіз жоқ дейді кәсіпкерлер басқармасының өкілі.
әлеуметтік маңызды азық-түліктердің бағасын тұрақтандыру шаралары осы басқарманың қатаң бақылауында. Былтыр қараша айында Жетісу әлеуметтік корпорациясы нан бағасын тұрақтандыру мақсатында облыс аумағында орналасқан 55 наубайханаға бірінші сұрыптонды 90 теңгеден берген. Наубайханалар өз тарапынан 85 теңгеден асырмай нан шығарып отыр, дейді Нұрбол Қалиахметов. Осылайша облыс аумағында нан бағасы тұрақты болмақ. Жыл басынан бері келе жатқан проблемалардың бірі ол гречка болып тұр. Гречкаға баға жыл басынан бері көтеріліп, біздің қаламызда ғана емес, республика бойынша дефициттер бар. Ал қалған тауарларға келетін болсақ, жыл басынан 10,000 бағасы көтеріліп тұр. Сауда және интеграция министрлігі қарақұмықтың қымбаттауын белгі қуаңшылық пен дақыл өсімінің төмендеуімен байланысты екенін айтты. Ал жұмыртқаның құны аяғысынан 8 теңгеге артқанын құс тұмауымен байланыстырды. Ішіп жемнің қымбаттауына бірнеше себеп бар. Алғашқысы өнім қолға тигенше бірнеше делдалдан өтеді. Осы аралықта бағаны кімнің белгілейтіні белгісіз. Үкімет беріп отырған әлеуметтік төлемдер пандемия кезінде тауарлардың қымбаттау қарқынына ілесе алмай отыр. Сондықтан билік бағаны бақылау механизміне көп көңіл бөлуі керек, дейді экономистер. Базардағы бағаны бақылауға әкімдіктегілер ғана толықтай құзыретті. Алайда сауда орындарына да әкімдіктегілер негізсіз бара алмайтын болып шықты. Себебі өте процедурасы қиын, өйткені бағаның мәселесіне келетін болсақ, бір магазинде дәлелдеу үшін ол бағаны қымбаттады деп әр кәсіпкер өзі біледі. Мысалы, бір картошканы ол 200 теңгеден сата ма, 500 теңгеден сата ма. Бірақ жанындағы сговор дейді ғой, жанындағы магазиндер 5-6 магазин бірігіп алып бірдей қоятын болса бағаны, онда шара қолданылады. Егер бір магазинде 200 теңге, бір магазинде 100 теңге тұрса, сатып алушы өз еркі. Жандағы магазиннен 100 теңгеден алады, оның жандағыдан 200 теңгеден алады. Сол сияқты, егер сговор болатын болса, сонда жағдайда шара қолданамыз. Біздің елде бір заң екіншісіне қарама қайшы. Мәселен, пандемия кезінде әкімдіктегілер мен статистика агенттігі бағаны бақылауда ұстап, мониторинг жүргізіп отыру керек. Алайда 3 жылға жарияланған мораторийге сәйкес шағын және орта бизнес өкілдеріне тексеріспен баруға тыйым салынған. Бір кем дүние. Біз дәл қазір қаланың шетінде орналасқан Санжар дүкенінде тұрмыз. Мынау менің жанымда тұрған әлеуметтік бұрыш деп аталады. Бұның басты ерекшелігі әлеуметтік маңызы бар кей тауарлар өзгелермен салыстырғанда әлдеқайда арзан. Мәселен, бидай ұнының бірінші сұрыпының бір келісі үшін сіз 150 теңге төлейсіз. Ал күріштің бір келісі 289 теңге тұрады, нан 90 теңге, көп жерде баға шарықтап кеткен күнбағыс майын бұл дүкеннен 431 теңгеге сатып аласыз. Облыс әкімі өңірдегі бағаны бір қалыпта ұстап тұру үшін кей дүкендерге 0,1%-ден несие берген. Келісімшарт бойынша көмек алған кәсіпкер 17 әлеуметтік маңызы бар тауарды өз дүкенінде арзан бағада сатуы тиіс. Талдықорған бойынша 4 дүкенде әлеуметтік бұрыш бар. Сондай облыстағы ірі супермаркеттер, Мамс, Мол және Тоймартта да аталмыш бұрыштар жұмыс істеп тұр. Әлеуметтік корпорациясынан 500 миллион жеңілдетілген несие алғанбыз. Сол несиенің арқасында біз 9 түрлі әлеуметтік тауарлар алып отырмыз. Халыққа көмек ретінде. Соны біз төменгі бағамен халыққа жеткізіп отырмыз. Сатып алушылар бұл бұрыш жайлы жақсы біліп алған. Тауар бір күнде өтіп кетеді, дейді дүкен директоры. Әсіресе бағасы ұшып тұрған сұйық май көз ілеспе жылдамдықпен сатылады екен. Қазіргі уақытта сұйық майдың бағасы өте көтеріліп жатыр. Соған қарамағанда социалдық бізге әкеліп тұрған майдың бағасы көтерілмейді. Сол 430 теңгеден халыққа жеткізіп отырмыз. Қазақстан 72 елге ауыл шаруашылығы өнімдерін экспорттайды. Басым бөлігі ет. Алматы облысы биылдың өзінде Қытай мен Араб әмірлігіне 3367 тонна ет өткізген. Оның ішінде сиыр еті 734 тонна, қой 2,8 тонна, жылқы 300 килограмм, құс еті 2630 тонна. Көпшілікті алаңдататын сұрақ, өзімізге жетпей қалмай ма? Ет бағасы қымбаттап кетпей ме? Оған ауыл шаруашылығы басқармасының өкілі былай деп жауап берді. Алматы облысының халқына ет толықтай жетеді деп ойлаймын. Негізі бізде айтып кеткенім, бордақылау алаңдарымыз барлығы істеп тұр. Жыл аяғына дейін тағы 11-5 мың басқа
бордақлау алаңдар қосылады. Қымбаттап кеткен жоқ, наоборот, мал еттің бағасы түсіп отыр. Потому что негізі жазда еттің бағасы 2000 теңгенің көлемінде болды ғой. Қазір Алтын Орда базарында уже 1800-1900 болып тұр ғой. Негізі бүгінгі күнге ет арзандап жатыр. Қасым Жомарт Тоқаев үкімет отырысында ауыл шаруашылығы талай эксперимент жүргізілген, көп азап шеккен сала екенін, дамымай жатқанын сынаған болатын. Қалай десек те, елдің қиын кезеңде азық түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету міндеті осы көп азап шеккен саланың иығына түсетін түрі бар.